Адамнан, Інжілді айтқан, адамнан деп, үйде, адамнан үйден жын шығады деген. Сөйтіп жын біраз уақыт өзі қаңғып жүретті, бір күн үйіне қайтып келеді. Үйіне қайтып келсе, үйінің іші тап-таза, ешқандай бірақ дүние жоқ дейді. Сосын өзінен де жаман жетеуін шақырылады да, сосын үйіне кіреді деген. Бұл не адам деген, адамның тәні, жынның үйі ғой енді. Жынның үйі адамның тәні. Сол ана адамда тұрған бізде жын бөлініп отырады жаңағыдай көлеңкеміз. Соны көлеңке жын деген. Соны шәкәрім затанда айтқан, басыңа бірдеме бір жағдай туса, жамандық келсе, ол көлеңкеңе не себепшіден деген. Себепші не? Себепші әруақ. Не көлеңкеңе? Көлеңке өзінен шыққан жын. Бізден жын бөлінеді. Сол жын біраз уақыт айналып келіп, бізге қайттан қосылады. Көрме, ертең сен жас кезінде істеген бұзықтығың бар, басқа нең бар, осылардың бәрі бейнеленіп келіп, қайттан келеді. Сондықтан енді анау, я болмаса бұрын ата бабаларының аруақтары болады. Олардың бәрі дүниесі болады. Тозақта әбден жын болып қалып, сондай қара отқа айналған, сен ұрпағың келіп іздеп келеді. Сен Құран оқымайсың, сен таза жүрмейсің, сен оған беретін азығың жоқ, сен алатын азығың жоқ. Сонан кейін барады да, саған бір күні кеп енетті ол. Я кез келген ана аттарын қосып қойды оған. Мысалы, Айгүл Орынбек деп жазып қойды. Айгүл Марат деп жазып қойды. Ол Марат деген өзіне өткен тозақтық. Талай мыңдар жоқ қой. Талай жылдар жоқ қой енді. Сол ретте іздеп келіп өткен шақырып жоқ өзі күнде. Бүгін болсын. Сол келіп іздеп келіп қосылады. Ал Айгүл Марат қызы болса, ол тек қана әкесі, ол әкесі әруақтың тілеп тұр, ол ондай қысына ондай зиян ойламайды. Мына оның бәрі осы жүйе ғой айналып келгенде. Мына рухани жүйе христиандардан бізден әлдеқайда биік тұр ғой білімі. Сөйтіп тұрып біз білімсізбіз, біз одан төмен тұрып, біз кәні өзімізше бір текті боламыз деп осындай жағдай. Енді мен өз басымнан өткен мынандай жағдай бар. Мен осыменен айта берсем көп, мен тылсымда көп кездестім. Мына осында жын деген мына шар сияқты бейнелене. Өзі шар сияқты домалақ ішінде микроскоппен қараған кезде құрттар жығылып жатады ғой, сондай болып тұрады. Мына адамдар болсын, мысалы қазір сен өз жерін қамшы алып жатсың да, өз жерде сенің шыққан деген тұр шар. Сенен шықты шар, бөлініп сыртта тұр, ол сенен шыққандар қосыла береді, қосыла береді, сол өзі толған кезде ол кетеді. Кетеді де, сен кейін Алматыға ертең қайтатын болсаң, сенен бұрын ол үйіңе барып тұрады. Исінің сол жерде аңдиды. Ана ұрыс шығарасың ба, басқан жаңағы қандай қыны қайтадан өзіне кіруге тырысады да соны. Енді осындай аңдып жүріп кіретінім Қызылорда болды бір жағдай. Көтерілген жігіт, соны біраз уақыт қамшылады, кейіннен сұрадым ғой енді, сен қалай болған кіргізіп алдың деп. Сонда көбісін айтады, мына түсімді көрсетеді дейді, құйрығымнан кіріп кетеді дейді, төбеден кіреді дейді, табанынан кіреді осындай. Өзі алты орны бар, қазан кіретін ондай, ал жеті орындары бар. Дәретсіз жүргендер осылай, дәретті алу осының бәрі, өзінің есіне қылмау осының бәрі, тазалықтың өзі сол. Себепсіз көлеңкелер кіріп кетпеу керек. Көлеңкеден қуат қой енді. Қазір осының көлеңкені біз ертіп жүріп әдейі кіргізіп жатырмыз, осы қыздарым осындай жағдайға түсіп жатыр. Сонан жаңа жігіт айтады, мен енді өзім байқадым дейді. Біреу маған дейді, кешке қарап тұрған сияқты болады. Көрдің сондай кешке қана ымыртта келе жатсаң, біреу қарап тұрған сияқты, біреу неғып тұрған сондай бір елестер пайда болады. Ол сені аңдып жүрген енді сондай кезде. Соны дейді, мен таңертең ерте жұмысқа шықтым, өзі құрылыста бригадир болып сөйтіп істейді екен, ерте жұмысқа шықтым дейді. Әжетханаға бар жатсам, соған дейді, ит арс ете қалды дейді, жалт қарағанда итті боқтадым дейді. Сол боқтым денем мұздап кетті дейді. Соңынан басталды дейді. Жұрттың сөзін көтермеймін, аударып тастаймын, бірдеме болса болды тек қана жұдырғада жүремін дейді, әйелім ешінің қасында жүрмін. Ол қосында үстіне мен енді тағы бір не болды, бір жігіт келді көтерілген. Оны сұрағым, кейін жазған, мен дейді алдында көрсетті дейді әжетханада, құйрығымнан бірдеме кіріп кетті деп. Сол кезде оған ескерттім ғой, сен дәретпен жүр, сен неғып кіріп кетеді деп. Иә аузынан кіреді, сондай көрсетеді, жылан кіріп жатқан, иә не сондай шабуылап жатқан, иә ит істеп жатқан, олар алдын ала алла тағала ескертеді ғой, көрсетеді. Бірақ соған мән бермейді, қазір сөйтеді де кіргізіп алады. Сол енді ол ит істеді ма, ол енді итті қуат қой ана көлеңке. Көлеңкеге барып итке жалғанған, сол есімі келеді да, саған сол неге кіреді қалайды. Кіреді деген белгілі күні көрінбеді. Сосын енді мынандай жағдай болды. Менің өзім дегім білмеймін, енді әйеліме бірге айтып, екі жылдан кейін ата жолына келіп, бірге айтып осы дейін тағып алып мен келді. Бір күні мен түсімде көрсетеді да, бір қыз келіп тұр, қысқа көйлек киген,
қолы ашық, мен сіздің әйеліңізге кірем дейді да. Мен айтамын, ол қой, кірмейсің деп. Неге дейді, сен дәретің жоқ дейді. Жоқ, мен дәрет алып жүрем дейді да. Сонан сөйтіп қоянып кеттім де, ұмытып кеттім, бір уақыттың бір ай өтті ма. Қарасам, ана енді әйелім студент кезінде жаңағыдай киінетін, қысқа көйлек киетін сондай. Сонан әйелім кәдімгі енді 50-ден асқан әйелім кәдімгі баяғы студент кезінде қылығын айтып, соны өлеңдерін айтып жүрді. Өзгерді аяқ астынан, ана 40 деген қыл шығады деген соң, сосын мен сатсылып күлемін анамды есіме түсіп. Сен мазақтап отырсың, неге күлесің мені дейді да, айтпайтын. Сосын біраз әбден сосын отырғызып қойып айттым. Маған осындай түс көрсеткен. Сол кезде сосын мен бұл ұмытып кетемін, енді сен ғана көлеңкең ғой бұрынғы, сол саған қазір кірді. Сен қазір қана қыз күніңдегі қылықтарыңды, ана балдарыңды, келініңді сыртынан мамамызға не болып кетті күліп жүр дедім да. Сен өзің оны аңғармайсың сен. Әйелің сондай да, сондықтан сен қазір ана намазың дұрыс, Алла тағалаң тұра көмек сұра, жәрдем сұра деп. Содан кейін басыңды сабырға келді, байтан, байсалдыққа. Қазіргі мына кемпірлер қарап отырсаң, ернін бояп алып, неше түрлі болып көшеді қарасаң, осылардың бәрі ана көлеңкелер кіріп кеткен ғой шайтан кезіндегі. Қазір осының бәрін қақтан келген қылан ақылы оған қарсы тұра алмайды ғой. Енді қан дәрет жоқ, не жоқ, ана көлеңкелер кіріп кетті, еліктің міне кізіне. Қазір енді осы ана нелердің өзі қарап отырсаң, молда діншілерді қарасаң, осылар ана арабқа, арабияға барады, қажыға барады, солардың арабтардың көлеңкесін жалғап кетті, құтты араб осылардың бәрі. Ана ақыл енбейді, не айтқанмен сен қазақтың несін дәстүрін қабылдамайды. Біз жастарымыз қолдан осындай не қылып отырмыз. Біз әлемнен бәрін отызға ұқсаймыз деп қайта осының есіктерін жабу керек оның бәрін. Қажыға бару деген есік деп үлкендер ғана бару керек. Әбден пісіру керек оның бәрін. Ана ой қуатын, бойын дұрыстап сөйтіп жүру. Біз соның бәрін қазір біз нәсілімізді өзіміз өзгертіп отырмыз. Біз осындай ғана сол нәсіл деген сол көлеңке ғой, көлеңкеге кіретпіз. Кіреп сөйтіп. Бұның бәрі енді ғылым, қазір мен айтып берсем, бұнан да терең құпиялар бар да, бұның бәрімен жазып айтуға қазір болмайды, өйткені көбісі түсінбейді. Осы мына жазбалардың өзі мына біздің бейнежазбамыз. Мен басқа сайттарға салып отқан жоқпын да, бұны таратпаймын. Себебі неге? Қазір сен түсініп отырсың, түсінбегенмен де көбісін түсініп отқан жоқсың, бірақ сен соны ертең түсінде көресің, бәрі түбінде сен деп мына кейіннен барып мынандай жағдайға айтқан екен дейсің. Бір шәкірдің болды Нұржан деген. Бір күні бір 5-6 ай күліп салсылқы. Ой, не күлесің дедім. Айтсай бізде күлейік десем. Жоқ, әшен ғой деп, сосын мен айттым, әшен емес санал. Күлдің ба, жұрт айту керек болмайды деп. Сосын айт, сіздің ана 5-6 ай бұрын айтқаныңыз сол дәрі келіп, соған күліп отырмын, онда айтпай ақ қойыңдар дедім. Қалай мен соған өзіме, соны хикмет қой сол. Сондықтан да қазір біздің осы ата жолымды айтып жатқан, мына білім оқып жатқан осылардың бәрі көрген, білген, осының бәрі үнмен келіп, аруақтардың өзінің тәжірибесі маған жаздырып жатыр ғой. Енді соны ана оқу керек, соған әйтеуір біреуіне болсаң біреуіне кездесесің, соны неғыла сенде ана дайындық болады да, білім бар жерде. Қазір көбінде білім жоқ қой. Аруақ туралы білім жоқ, ана көлеңке туралы білім жоқ, жын туралы білім жоқ, жалпы бүкіл мына қорған дегеннің бәрі жан туралы білім жоқ. Осының бәрін ажыратып жатқан кім? Ана осы ақын жазушы олардың өздерінде білім жоқ. Қарасаң ана әкесінің аттарымен қосып аталып, осылар бүлдіріп жатыр халықты. Көрдің бе, ертең бұлардың бәрі керемет осы үкімет тағайындап бірін бірін мақтап, бірін бірін профессор академик қойып отыр да, бірақ айналып ертең біздің немерелеріміз соның бәрі бетіне түкіреді ғой, айтады ғой. Не болған деп, бірақ түсінбейді олар, өйткені жеті жоқ. Жеті жоқ себебі ана кез келген жерден тамақ ішеді, ресторан неден тамақ ішеді, ұрыс керіп не болып, енді тағы да мындай жағдай болып жатыр. Мына өткенде неге бардым, ағам қайтыс болып Қызылордаға. Қайырсаң енді әдетінің өзі тұр, ана сыртында көлеңке жеріп келеді, сасық иіс. Көлеңкесің ғой өзінен бөлініп жатқаны. Еріп келеді түрінен көресің де, келе салады есіктің алдына келеді, орамал тартқан өліп қой енді, өліп жатыр, біреу жылап жатыр, олар есігімен жұмыстан келе жатырмын дейді ана. Бұтта шал бар не. Сосын ана жаман ниет келіп еркек бөлінде әйелді қатынды құшақты жатты. Сені құшақтасқың келмейді, маған өзі ұмтылады да анау. Жәп жәс әйелдер ойпырмай үстері сасық. Енді оны бір ғой, енді соны кейбіреуінің үстінде ауыр еріп келе жатыр. Сонымен кейде мен қараймын да, осы кіммен тамақтасып отыр. Қарасаң ана былшылдатып жұртпен бірге соны бірге ана тамақтасып отыр. Сол жерде ана имам шақырып, ана молданы шақырып, ол құран оқып отыр. Ана жұрттың ішіндегі құранменен енді ана тұрған сасық иістердің бәрі неше рет тараған құрт болып бейнеленіп жатыр мына жерде. Уже әруақ қайда, әруақ кірмейді ол жерге. Құран оқылып жатыр, аты аталып жатыр, бірақ жоқ әруақ. Мен ана жерде енді маған айтады, маған құран оқы дейді.
Мен айтам, ана қазақтаған бір ағамыз бар, сен оқыш деп маған болмайды. Неге мен ана Құранды емге пайдаланам ғой деп, деп түсіне қойды. Мен Құран емге пайдаланам ғой деп. Маған оқу болмайды ондай жерге. Бізге тиім салған, мысалы, жаман болса отыр, ана отырып, зираттың басында оқымаңдар Құран дейді да. Өткен біз емге пайдаланамыз ғой. Осындай жағдай болды. Мына зиратта жүріп, бәрін айтып беретін шырақшыларға, бір күн Айшаның басында Құран оқып отырып, бір өзім, алғы бір өзім біледім да, бір өзім оқып отсам, бір адамдар кірген сияқты болып, маған көзімді ашып қалсам, бәрі топырлап адамдар қасымда отыр, жаңағы шырақшы. Сосын айтып, ана отыр, енді Құран оқиын деп шал бармен келген, бүйтіп бора салған, сосын айтып, сен ана күн кеңірдегің ашы ма дедім де, иә дейді, көкірегім ашып жүр ғой дедім, иә деп ашайын. Енді соны көрдім ба, анау қазір Құран оқисың, сен соның бәрін ана құрттым дейсің, сен өзің жейсің ғой анау. Саған солай неғып қойған қаласың, тамысына. Сен деген әкең атаң бақсы болған бұрын, сен атаң болған аталарың әуле болған, сенде үн бөлек тұр, сен араб емессің айналайын, ана болмайды анағансың деп, сөйтіп талайын айтып келіп, тек қана мынау ненің Сыпатай батырдың басында жаңағы шырақшы ғана түсінді, аға түсіндім деп. Енді ма кіргізбе ішке, ана сырттау, ана өздерін оқып дедім да, ана жаламыз деген, өздері оқысын, өз бауына өз жекпе деп өлді, бізге болмайды деп. Міне осындай жаңа жерде енді үйден оқи алмадым. Сөйтіп отырған кезде ең соңында енді мен жарайды, енді ағам қайтыс болды, осы жаңа енді қалай бір рет Құран оқып кетпеймін деген бір ой болды да, күттім шығып қойды, бірінен соң бір келеді, бірінен тамағына ауыстырып жатыр, не қылып жатыр, анау кәдімгі мал сияқты да. Енді отыр ана бір қатындар әсіресе несін төбесін шашы жалбырап, ана орамалды бүйте салған, ана бұтында жалбырап, сол шам алған адам алған кезде мен амал жоқ, сосын оны қатын Құранды оқыдым өзім. Сөйтіп едім, сөйтіп жатқанның бәрі күркілдеп жөтелді, тұрма шығып кеттім, ана бәрі лас болды. Енді ол жерде ол ешқандай Құран оқығанмен, мен қанша оқығанмен дұрыс деген жоқпын. Енді бірдің ана алдында біреуінің несін біреуіне кіргізіп кеттім да. Енді алла тағала осындай сынақпен күнә жасатып қойған, білмейтін амал жоқ жасаймыз күнәміз, амал жоқ, соны қалсаң мойындады, мәжбүр болады соны. Сосын не істедім, ана ордаға бардым да, бір қойды сойдым да, өзің сияқты ордаға келіп жүрген он шақты адам жанымда қатын құсанды шығаратын, бір үстімнен бір жүк түскенде рахаттанып қалдым да. Қазір осындай жағдай болды, ана ресторанның бәрін шақырып алады, мынау яғұрып не жасайды, үйіне қонаққа құдай Құран не шақырады, ана көршісін шақырады, танысын шақырады, олар иә дәрет жоқ, иә не жоқ, үстерінің бәрі сасық иіс, дәрет оны сөйтеді да, ана жерде Құран оқылады, ой ол тазармаған, ол не болмаған, ондай әруаққа да болмайды, қазір соны әруақтар шақырап жатыр. Маған дұрыс жерден Құран бағыштатыңдар деп жатыр. Мына қазір қора ашып айту сөйтіп жәрдем беріп жатырмын, бірақ жұрттың бәріне мен жәрдем бере алмаймын ғой. Мына өздерің сияқты сондай осындай халыққа жәрдем, әруақтың көтерілуіне жәрдем беруің керек. Қазір өйткені бұрынғы заманда біз ана киіз үйді туып қойып таза жерге ондай мүмкіндік жоқ деп Құран айтты. Халықтың бәрі ондай емес, сондықтан бір осындай ана барлық ауылдарда, барлық көшелерде, бар қалада осындай таза ордан ашу керек, сүндеге жалғау керек жұлдызбенен. Сол жерде мінекей көркем есімдерге жалған. Көркем есім деген біз, мінекей аспанда тұрған жұлдыз, мінекей солардың бәрі аттары бар өзінің. Осының бәрі қазақтың білімі ғой. Осы білімді білсең, сол білім керек, ол қару, ол қуат саған. Сонда ғана оны керегі өзі, керек емесін алла тағала тазартып отырады, керегі осы өзінде қалып қуаттана қосылып отырады. Сондықтан білім керек, оқу керек. Білімді адам мың адам жығады, білікті адам бір адам жығады. Иә, сол ғой, білім керек. Енді сондықтан енді бірақ білімді алу үшін де қазір деген теріс білімдер көп қойылды. Алатта ана масхаб, ана хадис пәлен айтты, түген айтты дейді, бәрін тек қана жаттап алдырып жатыр да. Ол енді ол кезінде еңбекқор, тағы да айтып кетеміз, ол кезінде бизнес деген еңбекқор малдың соңында жүріп, сөйтіп барып бес уақыт намазын оқып жүргендер ғой. Олардың несі жағдайы бөлек қой. Әркім өзі тамағын кәдімгі бала саны он шақты баланы асырап сөйтіп жүріп аналарымыз намаз оқыған ғой. Олар намаз бөлек қой. Біз қазір түк істемейтін, бала тумаған, ешқандай мәшинемен түспегендер соларға айтамыз, анандай боласың сөйтіп намаз оқыса дейді, сондай болып кетеді еңбектен. Адам еңбек етпеген, мал қуатын жұмсамағаннан кейін ана көлеңкелермен еңбек еткен адам ана көлеңкені өзі уақытылы қабылдап отырады. Бізде ол жоқ қой. Сондықтан бұл қазір заманның қағидасы бөлек болу керек. Оның бес бөлек болды. Сондықтан масхабтан бәрі ана жерде бәрі дұрыс деген бәрі көбісінде соның қателік бар, көбісінде мінекей жаңағы керісінше аздыру бар, жындарға жалғану бар мінекей. Бірақ бұны қазір түсінбейді, өйткені жеке жоқ отырған, біз дін басшымыздан бастап анау дін министрі отырған жеке жоқ. Мынандай жағдай болды, қызылордаға бардым, осыны айтты, маған енді аманат түсті,
Қызылордаға барып, қасымда мына Сұлтан деген бір үлкен кісі бар еді, сол кісі ертіп жүрді. Мына жерге барсын, сонан сырры ақпарат бөліміне алып кет, мен осы жерден келесем. Келіпті ана бастық жоқын, енді айтайын дедім мен, осындай жағдай біз енді осы ата жолын аруақтан аманаттым бар. Соны айту керек, халыққа жеткізу керек. Ертең сырдың бойына мұз келе жатыр, су келе жатыр, осының бәрін құрбандық шалдыру керек деген сияқты. Сөйтсем, бір жігітті әкеп, мынау дейді ғалым дейді да. Ғалым осымен сөйлесің дейді, бір дін ғалымы деп. Мен ана айттым, мен ғалым емес дедім. Неге? Бұл жетесі жоқ, қай жақтан ғалым болады дедім да. Оны шошып кетесің, не деп отырсыз деп тұрмын. Соның сөзі бір жарым сағат отырып түсіндіру керек болды да анаған. Жете деген не екен? Сен жаныңда жүрсің, басың қана хайуан сияқты көңің теріп қалған, сенде қайдан жете болады? Сен басыңда таза жоқ, масих болу керек баста дейді. Соның бәрін бүгін шегелеп тұрып, қанды қаншама хадиспен бекітіп, сөйткеннен кейін барып, анау көнді, иә дейді, бірақ бәрі бас киім кимейді ғой. Сөйтіп алып, жетелеп алып барып, Қызылорданың анау, енді айт, сендер дін істердің несіне кіріңдер деді. Кіретінде алдымыздан неше түрлі тексеріп жатыр, милиция тұр, онан бір жас жігіт келді бізді еріп, екінші этажға кіріп, апарды, мынау дін істер осы кісі есепті деді, қазір жас бала отыр, компьютер күзетті. Мен ана кісіге айттым, осы ма дедім оны. Соншама қараумен осы жігітті күзеттіріп қойып отыр ма дедім. Халықтың ақшасы ғой енді. Қарашы міне осыны, не деген надандық. Соны анау шешеді дейді. Мен қой деймін, бұл істеме шешпейді. Ана өтірік айтып отыр, мен байқап отырмын айтқанда. Анау жоқ, мынау жоқ деп ана компьютер мен білмейтін. Бір шал ғой, дін білмейтін деп ана алдағысы келеді да. Қоя қойдым, кетейік мына жерінде. Мен осындай мына дін. Осыны, осыған сөйтіп мына жастарды біз қазір үлкендерге қатар қойып азырып жатырмыз. Өз көлеңкелерін өздеріне ертең осы соның бәрі кіреді ғой, олар да үлкен болады ғой. Олар да ертең ана тұрған қыздарымыз ертең бәрі 40-тан асады, ертең ана көлеңкелер кіреді ғой, ана тұрған бәрі ана шашын жайып жүрген неше түрлі шайтан бұл. Осылардың бәрі өмір жасатады, 60-65-тен аспайды әйелдерін жасатады. Бұл не? Бұл нағыз қалмақ пен жоңғармен соғысқан әшинақ болып қалды қазір. Мына орыстың қырылған әшинақ болып жылына қазір 2 миллиондай жан қырылып жатыр қазақты. Өмірге келмей. Түсікпен кетіп жатыр, өмірі келмейді. Оны тағдыр ғой, енді мен соны айтсам жұрт түсінбейді, өйткені қазаққа мынандай жанды өмірге әкелуге Алла тағала ол періште болып келеді, ол өмірге ұрпақ болып келеді, ол періште болып сенің көлеңке бөліну керек, сен аруақ болып сені өту керек қой, соның сандарын енді Құдай есептеп тұр ғой, сонда 2 миллионнан астамды біз соны жоғалтып жатырмыз, ол қуат қой соның бәрі. Бірақ оны түсінбейді, ой ол қаншама кәрі пәлен мың бала өмірге келіп жатыр ғой, ол біз материалдық түрде естіген, рухани түрде қаншама жоғалтып жатырмыз қуаттарды. Сол жоғалтқан қуаттарымыз орнында ауа райы мынандай болып жатыр, апат болып жатыр, неше түрлі бәле болып жатыр. Енді міне бұны айтып отқан сендер сияқты енді қазір жас емессіңдер. Енді сендер осыны меңгеріп, сендер соғысатын уақыттарың болды, әйтпесе ана ұрпақтарың. Ана біз кеш қалдық, кештеу келдік, үйренемін дегенше, мен үйренемін осыны білемін дегенше 15 жыл өтіп кетті да. Өзім түсінемін деген. Енді дайын тұр ғой білім. Міне кенді қамшы ұстаңдар, бір адам болса да тазартыңдар, осыны меңгеріңдер, осыны үйретіңдер. Енді тағы бір нәрсе, бұны масхабтар солай жүре берсін сөйтіп ғұлам болып ғұлам болып. Біз халыққа кәдімгі оны олардан да жоғары мына ғаламды үйретуіміз керек. Өйткені ол қанша неге оларға сіңбейді, олардың нелер жүректері жабық, қамшы өтпеген бой өрсін, дұрыстан жаланбас жүре берсін. Бірақ біз осы халықты қарапайым дым білім жоқтарын Алла тағала өзі біледі білімді. Алла тағала құпия білімді солар меңгереді. Ертең солардың сұрақтарына жауап берілмей. Әркімнің аманатын пайдаланбайды. Енді қозылар қасқырға шабады деген ертең ана тұрған жазушы кітаптардың бәрін ішін оқымайды, лақтырады бәрін суға. Қазір бұған әрқайсысы 100-ден кітап жазып жатыр ғой. Оны оқымайды. Өйткені неге? Ішінде саналған, теріп алатын шамалы бар да, бір бірін көшіріп алғанда, соның бәрін кітап қылып, жазушы болып, атағын қалып, атап қалмайды ертең. Әншілер сияқты оны Европаның жазып алады, Американың жазып алады, Францияның жазып алады. Енді қазір мен айтып жүрген біз мына ең үлкен бір ақсақалдарымыз мына Дулат Исабек, Мұхтар Мағауин, Мұхтар Шахан сияқты ақындардың өзінің қазір өлеңдерінің ішінде қателік бар, ертең қалып болсын, бәрін көбісі қабылдамайды мінекей жастар, соған келе жатыр да. Солардың өзінің абыройларына, беделіне қауіп төнді. Олардың жазғандарын қазір бүгінгі таңдап алмай, ертең қабылдамайды. Мына тұрған кинолардың бәрі азғындықты неғып жатыр да, ертең осылардың бәрі далада қалады, бәрі жұртты тыйым салады ертең. Мына киноға әшейін қаншама қаржы жеп ішіп жатыр да мінекей. Кино жазып алатын кітап, біз ана 100 адам бейне осылардың бәрін ертең біздің ұрпақтарымыз артымызда келе жатқан мынау жастар ертең бәрі ашылады, 40-тан ақыл тола бастайды. Мейлі олар имам болды дейді, ертең ақыл бәрі айналып келгенде біз сендер осыны тазарған сайын оларға сол дұрыс көлеңке кіре бастайды, имам кіре бастайды, сосын
тәубе келет, жастар тез өзін түзеп алады да мен. Дұрыс қой, көңіл толмағаннан соң бәріміз ізденістік. Ізденіс қой, келеді, ізденіп жүрсіңдер ғой. Енді бәрі де сондай ізденеді. Сол кезде мына бос тұрған, мына қауым түгелдей көбісі жоғалады деген. Кітаптарын оқымайды, суға лақтырады. Анау отырған, жазған, дін тұрады, хадис, нөйтерді анау жазып отыр ма, қайрат жолбай, не көп тығыды, жаңағы доктор осылардың бәрін ешкім оқымайды деп тастайды. Түйелік дейді ертең оның бәрін бетіне түкіреді қалып, қаяқтағы түйеліксің деп. Сен жан мен ұрықты ажырата алмай жүріп, неше өзің жаның тазарта алмай жүріп, сен кімге ақыл айтасың дегенде, ертең соны халық айтатын болады қарапайым. Бірақ осы қасірет қой, ол келіп тұр, соны айтқанмен түсініп жатқан жоқ. Сонсыз амал жоқ, біз осы мына шамалғанда оны ата жолының өзін ақ құсын қарлар түсінбейді. Өздерінің жан неден білмейді соны. Аруақтың қандай екенін, оның қалай қатынасын, көлеңке не, жан не қайдан шығады, қызарып қайдан шығады, бойыңыз деген білмегеннен кейін, ол біз кімді емдеп, кімді тазартамыз дейміз сонда. Аналардың бәрі ертең мына бар жұрт қана көп, емшілер көп, біледі деген бұлай болады, мен емдеп отырмын дейді, солардың бәрі өмір жасын құсқарып отыр, оларды тек қалмайды осылардың бәрі құриды. Себебі неге? Алар өздерінің қуат жұртқа мына қуат алып беріп жатыр, өзінің де тегінде бар шығар, бірақ ана өзіндегі өзіне қара қуатты жұртты жинап жатыр тазарумен. Осыдан өмір жасы қысқа болады. Ана сарау деп болып жүрген, анау қадырата болып жүрген ертең ұрпақтарына зиян келтірді. Біздің кезінде көп аталарымыз осындай жоғалып кетті ғой, бақсы, халыққа шипа деген. Бірақ өмір жасы не қысқа болды соны? Неге кенеттен өліп кетті? Өйткені ол кездерде осындай ақпараттық білім болған жоқ. Ол кезде бір бірінен үйреніп бәрі жеке жеке бас басына керемет әуле болды да. Әуле болған шығар неған сұрады. Бірақ мына жеке жеке ол қандай әуле болсын жеке жеке жүріп жаңағы жалғыз жүріп жол тапқанша көппен бірге адасты деген қалады. Біз қазір мына қасиеттілер мына бірін бірін көмек беріп бірін бірін ақыл сұрап мына ислам бірлігі деген сол да. Міне дұрыс. Онсыз біз құраймыз. Мен жалғыз өзім осы мен білді алла тағала маған берді мен пайғамбармен кездескенімді мен осындай боламын десем мен сол күні мен сол қақпанға өзімді өзім байлап беремін тыңдап тұр ғой ана ғұламалардан келіп сұраған екен ғой ана кім жәннатқа кіреді деп мына 73 ағымның қайсысы кіреді деген екен ғой сонда айтқан екен ғой бәрін адам ата мен хауадан тұрады қандай ел болса да қандай ағым болса да салафит болсын да уахит болсын да қандай дін ұстасаң да кімнің жүрегі таза болып кім халқына, өз туысына, бауырына кім жәннатты қалап, кім жақсы нәрсені қалайтын болса, ниеті дұрыс болса, кім жақсы ниеті дұрыс болып, ниеті дұрыс болып Алланың құлшылықты білсе, сол ғана жәннатқа кіреді деген бұл жерде сен 73-тармақ келесің, орыссың, сен корейсің, сен африкансың демеген екен. Иә, енді көрдің бе, ол 73-тармаққа бөлінеді, болашақта солай болды да, соны бүгінге әкеп отыр да. Бүгінгі жыл мен қазір мына жын туралы, топ туралы бәрін айтып жатырмын, бүгінгі жағдай болып, ата жолының өзі мысалы 16 тармаққа бөлінеді. 16 түрлі мына ақ мұсын қарлар бар. Оны да жазып жатырмын. Енді мен сандық өлшеммен бәрі енді оны жазып жатырмын деген маған жазғыздырып жатыр да айнып. Байқамай тіліміз кетіп қала береді да. Аруақтар осыны маған жаздырып жатыр. Қандай қандай топ мынау қазір мынау оф 260-тағандардың өзі мынау ет терісінде мынау арам терін шығармайсың жындармен байланысты жалған. Соған жалғанып жатыр да. Ондайға құмарлап көбінесе мына қалам ұстағандар ғой. Олар күрек ұстамағанда осылар міне білдіріп жатқанда сендер міне қазақша текті боласың өмір күрек ұстамаған канал казгуды бітіріп алды журнал кезінде осы совет үкіметі кеңес жүрді солар міне мына осы арам терін шығармағанда анаған құштар болады арам терін міне осының өзінде де бір мән бар енді мұны арамыздан құдайдан айтып тұр оның өтірік дерек емес оның бәрі мына латын таңбасынан алтау арыз болады алты жан өспейді алтау арыз болады көз ауруы көбейеді мысалы көз ауыр көбейеді көз соқырлық мысалы семіздік осының бәрі мына қазір біздің латын таңбасы деген сонан пайда оны әдейі осы ібілістің салып жатқаны ғой бірақ оны қасірет болады деп ешкім ойлап жатқан жоқ қазір міне мақсатым әлі мына осы қорға бір шамалы мен енді не болып жатырмын бұл тырысып жатырмыз ғой былай жарнамалауға да болмайды бірақ амал жоқ көп жердегі мынандай жағдай болып жатыр қазір біз енді аққуларды дайындап жатырмыз бұлар енді құраннан кез келген адамға атым жөніменен туған күнімен алып береді бұрын енді соған мұқтаж болдық мен енді сайтта отырамын да кез келген адамды сыртынан шығаратын тұғын сен мына жерің ауырады дейді иә сұраса соның бәріне жауап беріп сөйттіретін тұғын 90 адамға дейін енді аққуға не алып беру керек жаңағы нені өткізу керек сынақтан мен 90 адам қайдан табамын оның бәрін таныстарым қайда қайда жаңағы сосын шағымдайлар жинайтын едім да
енді ол кезеңнен өттік, енді халықтың өзі. Енді қазір не істейді? Осы біздің ата жолында жүргендердің өзі отырып айтады, мен пәлем ауру еді, мен көріп берші дейді. Бір, мен айтамын, бұның қағидасы, сен ордаға келуің керек, Құранға қолын қоюың керек, ол дәрет нелер айтты оны. Сүйіп тілеп деуің керек, садақан сосын бар, ол ашылады деп. Енді сен оған кәрі мүмкін дұрсы, біреуің Маңғыстаудан, біреуің Атыраудан не болды. Сен әуелін ата жолын қорына садақа салып өзің тілеп білесің неттен, сосын мен сұратайын десем, көбісі жоқ болып кетеді. Біреулер уәде береді, иә дейді, ол болды қатырам дейді да, ана алып бергеннен кейін жоқ болады. Неге? Біз ана аруақтан алып бергеннен кейін бізге бәрібір ғой, оны бір ақшаға сатып, құдай қалай бер. Бірақ соның ана арты мына түс көріп, сен оған садақаңды бермесең, ол басқа нәрсеге бейнеленіп кетуі мүмкін да. Сен түс көріп, соған садақа бермесең, шелпек тұрады, Құран оқып, бәрі сонда. Соны жасамасаң, сен түсті бекітпесең, онда сен ана басқа нәрсеге айналып кетуі мүмкін. Жақсылығың жамандыққа айналып кетеді. Ондай болмайды. Жамандығың одан сайын үлкейіп кетуі мүмкін, зорайды. Сондықтан мына халық Құраннан түскен ақпарат сол ғой, енді ана садақасын берсе айтылған әруақ жалған демсіреді ғой. Шамал дұрыс тарала бастайды, иманға жақындатады. Жоқ, алатта жауап қашады. Сосын енді осын амал жоқ, біз жаңа кәдімгі сұранпаз сияқты боламыз да, бір мұқтаж сияқты. Мен зорлап айтамын, әуелі сен ақшаңды, садақаңды сал, ол деген болмайды ғой, зорлап. Садақаңды сол, сосын алып берейін деп. Алдырып берем, мен алып бермеймін, алдырып берем деп. Міне осында қазір мына аққулар солар өздері таратуы керек. Осыны білу керек. Осы өзіміздің ата жолының ішінде ақпараттық жетімсіздік осындайларды білмейді. Келеді жаңа, кешегі келген аққу келді, қанша келді, білген болса, мен айтты, талай етті астарлап тұр. 9 теңге, 7 теңге болса да бір ырымдап нетпе тиын деп. Қанады ғой деп. Түсінбейді қана. Үндемей келетін бір міндет сияқты да. Мен оның бен соның бір 10-15 теңгесіне бір мұқтаж емеспін ғой. Оны қалдырып кетсе деймін де, ана қоғат мына жерде қалып қойсам, жоқ, соны өзім алып кетті, ақыры 3 күн жаңағы қалған кезде тастап та кетті, енді бір жылдан кейін келіп отыр ғой. Мен ойлап едім, мен осындай. Міне, сонда ғой адам өзінің ниетіне тұрады да, сен қайда барды, зиратқа барды, не сен күнделікті, сен әрбір сүйегіңе неге садақа беруің керек. Сондықтан ғой өзі малыңды тазартып отыру керек. Тапқан табысың бар ғой, ішінде бұлар еңбексіз де табыс табады, солардан міндетті түрде әйтеуір жетім жесірге болсын, былай болсын, әйтеуір ретіне қарай соны анан беріп отыру керек оны. Оны сауап деп ойлама оны, ол сауап басқа. Сауапты өзің алланың берген несібесі ғой. Енді қазір осы жұрттан жинап алды, біреу былай тапты, біреу былай тапты, біреу бір еңбексіз жолмен тапты, соны алды да мешіт салып мен сауап жасадым дейді да. Осының бәрі дұрыс емес. Сен сол ақшаны Құдай берді ғой, сен бәрі. Сен өзің берген, Құдай өзің берген, өзің сауап, сен мақтан бол, сауап емес. Сауап сен өзің жаса, еңбегіңмен. Осы жерде мынандай нәрсе болады, тағы мына еңбексіз нәрсе деген бар. Баяғыда бір қаланың әкімі болған екен, әкім болған деген салық жинаушы да, енді ол кезде қыстақтың. Сөйтсе қызын жақсы білімді қылып өсірген, бір күні қызы бой жетіп айтты, енді өзі ерте 15 жастан алтынан бастап, енді күйеуге бере бастайды 15-16-тан бастап. Қызым, саған енді бой жеттің, сені мен енді саған күйеуге беруім керек деп. Сонда айтады қызы, жалғыз ғой, онда әке онда түсін, мен өзім таңдайын дейді да соны, өмірің жолдасымды деп. Жарайды дейді, не өмірі? Сосын бәрін жан жаққа қаба жібереді. Ой, мынау осындай салы жинады, енді бай ғой, әкім ғой енді. Соның қызына деп талай адам осы балдарын алып келіп, қыз тұрақ қояды, білімді қыз. Сөйтіп бәрі сол неден сынақтан құлайды. Әбден оны шаршайды, айлап қонап күтіп. Сосын қойш құрсын, мынау бұл қыз болмады, маған сорпалды ғой дейді да, ашуланып та өзінің бір жүзім бақшасы бар екен. Сол жүзім бақшасына бір жалшы алған екен. Сен мынаны өсіріп неғып бересің деп. Сөйтіп отыр еді, соны барып мен демалып қайтайын деп. Барып оны аттан түсіріп алып, қожайын келді деп, астына су сеуіп отырғызып, сөйтіп айтады енді. Ал не өтінішіңіз бар, қожайын дейді ғой. Маған дейді, піскеннен таңдап ана жүзім әкеп берші дейді да. Көрейін енді, өсірген мен бағамын деп. Сосын барады, біраздан кейін алып келеді, дәу дәу болып, табақ табақ алып келеді. Анау да ащы, мынау да ащы. Сосын айтады, ей, мен саған піскеннен әкелдім, мынау не алды бәрін, шикілерін әкеліп мен. Кешіресіз қожайын, сіз бізбен келіскен кезде не дедіңіз? Сіз айттыңыз, маған мына жүзімді баптап өсіріп бер дедіңіз деп. Сіз оны піскен піспегенін анықтап айтқан жоқсыз деп. Мен қайдан білдім деп.
Ол пісті ме, піспеді ме? Мен сізге көзірім депті. Оның қайсы пісі бар, піспе адым, мен білмеймін депті. Сонан тұрыпты да кет қапты. Атына мінді үйінде кепті, айын жақырып алды. Біз ел аралап осында күйі бала іздеп жүрсек, біздің күйі баламыз, өзіміздің бақшамызда жүретін. Ана ақыл қоянып тұрған, адалдық қой. Сой қызын айтқан екен, қыз қуанып кетті, о, ондай болса мен келісім беремін деп. Сөйтіп, екеуін үйлендіріп та, қызын күйіге беріп, сонан енді әйел адам қанша дегенмен шыламыз ғой. Бір жерде өткеннен кейін қой қызымды мынау бір жетім балаға неге үйлендіріп өт деп бар, бұлар көріп қалайын деп барса, қызын қабақ ашымаған дейді. Не болды? Не көремісің? Ұрысты ма күйеуім? Не қылмады? Жоқ дейді. Мынау күйеуім жұмыстан келеді, шаршап тамағын берем, сосын тез қарайды, ұйықтайды дейді қолында. Әлі біздің арамызда неке төсеу болған жоқ деп. Е, онда бір не жүргенсің, әлі үйренбегенсіңдер деп келіп, бір айдан кеше алмай тағы келіп, тағы берсе тағы сондай дейді. Қой мынау болмайды екен деп, әкесін айтайын деп. Сөйтіп барады да, сосын барып мына қыздың әкесін айтады ғой. Е, осында осындай сен үйлендірдің. Ана күйеу балам жарамайды, еркектігі жоқ деп. Сол осының күйеу баласын шақырып алады. Отырғызып қойып айтады, мен осы қалада ең сұлу, ең білімді менің қызым дейді. Иә дейді, оған ешқандай не жоқ дейді. Енді сен осы саған соғандай мен үміт артып осы үйлендірдім. Енді сен өзіңнің өмірін қорғалдың ғой. Сол әдеге екеніңді, оның еркек емесің, айтып түсіп неге айтпадың дейді да. Сосын кешірерсіз дейді қожайын дейді. Адасы ғой енді. Сіз дейді қызыңызды немен өсірдіңіз дейді. Халықтан жинаған салықпен өсірдіңіз дейді. Сіз еңбегіңізбен өсірген жоқсыз сол тамақ. Енді дейді, мен қызыңызға өзім адал еңбегіммен тамақ беріп жатырмын дейді. 40 күн адал ас беремін, 40 күннен кейін бар, сосын бар төсекке жатамын дейді. Оған дейін болмайды. Қызыңыз арамаспен өскен деп отыр ғой. Сол кезде сізден жеңіп айтатқан, олай болса дейді, енді осыдан туған алғаш туған баланы маған бересің дейді да. Жарайды дейді, беремін. Бірақ шартым бар дейді. Қандай шартым? Сіз дейді, жұрттан жинаған ақшаңыз емес, жалақыңыз емес. Сіз ана өзіңіз ана ежелгі еңбек етіп, сонымен асырайтын болсаңыз, онда беремін дейді. Мақұл дейді, сөйтіп ақшасын өзі күтетін болған екен. Сөйтіп, соның туғанда Ибн Сина деген солды екен да, міне, ғұлама шыққан. Қалай қалай? Ибн Сина. Ибн Сина деген ғұлама сол бала екен мінеке. Осындай мына қазір біз балаларды арам тамақпен өсіріп жатырмыз да осы. Көрдің ба, осы жағында ойлану керек. Мына жұрттан алған садақаменен ана балдар азық қылып, ол неғып кезінде пайғамбарымыз соны жасаған екен. Мына келген садақа деп бір не алып келсе, қолын қағып жүрдің жемін деді. Ана нелерге апарып бердің деп, сахабаларға соларға апарып бердің деп, сендерге не қылмайсыңдар деп, оны жемен береді. Мына осындай оң жағында мына садақамен қазір осындай көбейіп берді. Мына біз мына дін имамдарымыздың бәрі айтқан бар, балдардың садақамен сұрап отыр ғой халық. Осы жағы жастардың болмайды, ал садақамен кімге келді? Мен жасым келді, алла тағала рұқсат береді, ал енді. Өйткені құдай өзі тазартып беріп отыр да. Мен алған садақамды мен қайда жұмсасам да, оны тамақ қылсам да, оған ешқандай онда арам қосылмайды, өйткені құдай өзі рұқсат берді, тазартып отыр. Соған батасын бергізіп отыр. Осы жағы міне садақа алушыны дайындау керек ата жолында. Қазір біз не сол садақаменен қазір осы ақбусын қазанын күн көріп отыр, бала шағасына соған кәдімгі кәсіпке айналдырып отыр. Міне ол жағында жүрген жерімді айта жүрмін деп.